Қазақ-Қатар қатынасы артады. Қасым-Жомарт Тоқаев, Қатар премьер-министрінің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұхаммед бен Абдулрахман Әл-Таниді қабылдады. Кездесуде байланысты дамыту перспективалары талқыланды. Сауда-экономикалық ынтымақты кеңейтуге. Соның ішінде экономиканың негізгі салаларында бірлескен инвестициялық жобаларды іске асыруға басымдық берілді. Сонымен қатар халықаралық ұйымдар арасындағы өзара іс-қимылды қарастырып, өңірлік күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасты.